Шығыс Қазақстан облысында қыс түспей жатып көмірдің қасіретін тартқандар қазірден көбейіп барады. Қатты отын сататын теміржол тұйығында ұзын сонар кезек, кіру үшін таласқан жандар жаға жыртысып бірін-бірі көлікпен басып кетуге әзір. Тіпті күні кеше ғана кезекте тұрған бір адам қаза болды дейді сол жердегі куәгерлер. Өскемендегі көмір сататын орындағы күндегі көрініс осы. Көмір үшін қызыл кеңірдек болған тұрғындар ала таңнан келсе де қара алтынға қолдары жетпей жүр. Тіпті отын таппаған елдің кейбірі қазірдің өзінде мына есіктің алдында түнейміз дейді. Бұл жерде соңғы күндері бірнеше тонна отынға бола төбелесте болған. Жаңа екіге қырқысып бірін-бірі өлтіріп сайыздады. Жақында мұзда адам қырылады, адамды өлтіретін жер болатын жақында. Алыстан келген азаматтардың көмір алуы тіптен қиындап кеткен. Анда-санда ғана келетін алушылардың айтуынша, тұрақты түрде тасымалмен айналысушылар таныстықтың арқасында білгенін істеп жүр дейді. Олар жылонекей тасиды, ана жерде ақыранды таниды, кассадан таниды, кіргізе береді оларды. Біз жылына бір рет келетін адамды танымайды, біз ол очередімізді аламыз, ана жерде тұрғамыз. Сон тұрамыз, бізге қашан жетеді сол. Мұндағы жұрттың көңілін тас көмірдің сапасы да көншітпейді. Кесегі көк тас, кейбірі ұсақ күл деп шағымдарады. Қойма басшысы көмірдің сапасына жауап бермейтінін бірден айтты. Ал кезектің түзілуіне вагон тапшылығы себеп болған. Ана аптада теміржолдан вагон болған жоқ. Проблема боп қалды. Сосын қара жыра тұрып қалды. Екі күн семей. Не вот бір апта бізде көмір болған жоқ. Қазан айы басталса да Өскеменде жағдайы төмен отбасыларға жеңілдікпен берілетін қатты отынның бүгінде 50% ғана тасымалданыпты. Естеріңізге сала кетейік, былтырғы жылы дәл осы көмірдің жетіспеушілігіне байланысты үлкен шу болғанды. Қаражыра кен орнының басында кезек үшін бір азамат қаза тапқан еді. Самал Қабышева, Жанболат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.